Ассаламу алейкум, қадырлы көрермен, сіз еркін сөз бағдарламасын көріп отырсыз. Бүгінгі тақырып ОБТ, яғни ұлттық бірыңғай тестілеу қалай өтеді. Кейінгі айлардағы түлектердің өзін-өзі қол жұмсауы бұл тақырыптың өзектілігін тіпті арттырып жіберді. Қазір мектептерде жанталасқан дайындық. 87 мыңнан астам түлек ұлттық бірыңғай тестілеуге әзірленіп жатыр. Оқушыға түсетін психологиялық қысымды айтып жеткізу қиын. Бүгін бізде қонақта ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының Алматы филиалы директоры Нұрмахан Әуесбекұлы және ұрпақ тағдыры білімде қоғамдық қоры төрағасы Ерсайын Ерғожа мырза. Қош келдіңіздер. Нұрмахан мырза, ОБТ қашан басталады? Биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестілеу осы алда келе жатқан маусым айының 1 мен 15-нің аралығында өтеді. Яғни қазіргі кезде барлық тест өткізу орталықтарында дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Енді түлектерді алаңдататын ең басты сұрақ ол тесттің мазмұны екені белгілі. Сұрақтар қанша пайыз жаңарды? Енді ол әр жылы әр пән бойынша сұрақтар жаңартылады. Ал енді биылғы жылға келетін болсақ, биылғы жылы негізгі тест тапсырылатын пәндер бар. Ол қазақ тілі, Қазақстан тарихы, математика пәндері бойынша тест тапсырмалары 25-30%-ға жаңартылған. Одан басқа таңдау пәндері дейміз, төртінші пәніміз. Яғни таңдау пәні осы соңғы жылдардағы статистикалық мәліметтерге қарайтын болсақ, ең жиі қолданып жүрген таңдау пәндері ол физика, география, биология пәндерін таңдап жүр. Осы пәндер бойынша тест тапсырмалары бұлар да сол 25-30%-ға жаңартылған. Яғни төрт пән бар сонда, иә? Иә, алты пән айтып отырмын ғой. Ал енді кейбір пәндер бар, мысалы неміс тілі дейміз, шет тілі, француз тілі, қазақ әдебиеті сияқты пәндер соңғы статистикалық мәліметтерге қарасақ көп таңдамайды оқушылар. Сондықтан олар 7-8%-ға жаңартылған. Негізінде сол былтырғы сұрақтар қалды, иә? Сонда жаңартылғаннан бөлек. Енді былтырғы сұрақтардан бар, мысалы биылғы сұрақтардан жаңадан дайындалып қосылған сұрақтар туралы айтатын болсам, 11-ші сыныптар үшін 14 мыңнан аса тест тапсырмалары дайындалған биылғы жылға. 14 мыңнан астам сұрақ қойылды. Сұрақ, тест тапсырмалары дейміз ғой, сұрақтар. Және биыл 12 жылдық бағдарлама бойынша бітіретін мектеп түлектері бар. Алғашқы. Алғашқы. Олар үшін 7 мыңнан аса тест тапсырмалары дайындалған. Сонда биылғы осы 2015 жылға 21 мыңнан аса жаңа тест тапсырмалар кіріп отыр. Ал жалпы биылғы жылға қолданылатын тест тапсырмаларының деректер қоры, базасы, ол 45-50 мыңдай. 50 мың сұрақ. Иә, 50 мың осындай тест. Биылғы ОБТ-да тапсырушының логикасын, шынайы білімін анықтауға жағдай жасаймыз деген мәлімдеме айтылды, иә, министрлік тарапынан. Саят Нүсіп мырза жариялады, ол қалай іске асып жатыр? Енді ол жұмыстарда қазіргі кезде жүргізіліп жатыр, яғни барлық пәндер бойынша сол логикалық тест тапсырмалары енгізілген. Одан көп қорқып, үркіп оның қажеті жоқ деп ойлаймын. Өйткені ол балалардың қаншалықты логикасы, логикалық ойлау қабілеті дамыған, вот соны тексеретін, соны анықтауға көмектесетін сондай тест тапсырмалары. Бізде мысалы Қанат Нұров Аспандау білім қорының өкілі ОБТ сұрақтарын жаңа фактілерге құрылған баланың қабілетін анықтай алмайды деген сын айтады. Бір анықтамалық сияқты қажырлы болды. Енді деген сияқты. Енді ол оқушы тест сұрақтарын сұрақтар ойлануға емес, жаңағы бір жаттап алуға негізделген дейді. Бізде жаңа видео бар, соны көріп алсақ. Жақсы. Тесттің өзі кемшілік деп ойлаймын. Өзі мысалы түсіне алмайсың ғой, тест деген ол жатталатын нәрсе, ал оның мағынасын түсінбейсің мысалы кейбір оқушылар. Сіз жаңа логикасын анықтау деп отырсыз, ал мына оқушының пікірінше ол жаттап алу, енді нақты дайындалып жатқан адамның уәжі. Енді бұл тест тапсырмаларын дайындау, бұл жайдан жай әйтеуір бір кітаптан тағы басқа оқу құралдарынан ала салу емес. Яғни тест тапсырмаларын арнайы осы республиканың алдын қатарлы мектеп мұғалімдері және жоғары оқу орындарының мұғалімдері осылар қатысады. Мысалы осы тест тапсырмаларын дайындауға биылғы жылы 152 осы жоғары оқу орындары мен мектеп мұғалімдері қатысып отыр. Яғни бұл тесттер
бір дайындалғаннан кейін бірден ол осы мектеп бітіруші түлектерге берілмейді. Олар арнайы сараптамадан өтеді, апробациядан өтіледі. Және ол белгілі бір мектептерде ғана емес, бүкіл республика көлемінде жүргізіледі. Яғни Алматы, Астана қалаларында, басқа да облыс орталықтарында. Жақсы, енді сұрақ сізге жаттап алуға бейімделген тест жалпы. Тесттің өзі кемшілік деп отыр. Сіз қысқаша айтыңыз. Мен олай деп есептемейм, өйткені бұл тест тапсырмаларында, егер қарап шықсаңыз, әр пәннен 25 сұрақ қамтылған. Яғни барлығы 125 сұрақ кірген осы 5 пәннен түлектің алдына. Бұның енді қазіргі кезде көп айтылады, бұрынғы дәстүрлі емтиханды неге қалдырмадық, неге бұл тесттің артықшылығы бар деп. Мен айтар едім, енді біз өзіміз кезінде дәстүрлі емтихан тапсырып оқыдық. Оны да көрдік, қазіргі тестті де көріп жүрміз. Кезіндегі емтиханнан бұның артықшылығы дейтінім, ол кезде біз билет дейміз ғой, билетте бір 3 сұрақ бар. Үш сұрақ бір үш теманы қамтыған, үш тақырыптан келеді. Ал мұнда 25 сұрақ мүмкіндігінше сол пәннен оқытылатын барлық теманы қамтуға тырысқан. Барлық тема. Сонда тестке дұрыс дайындалған оқушы, мектеп бітіруші, яғни дұрыс тапсыру үшін ол барлық теманы оқу керек. Ол бәрібір білімді болу керек дейсіз ғой. Бәрібір білімі болу керек. Жақсы, түсінікті, Ерсай мырза. Сіз не дейсіз тест сұрақтарының кемшілігіне қатысты, Қанат Нұровтың уәжіне қатысты? Жалпы тестке байланысты мен бір-екі ауыз айтсам, рұқсат па? Иә, айта беріңіз. Мысалға тестілеудің өзі 1993 жылы алғаш рет ашылды, оның мақсатының өзі біреу тұғын. Оқушыларды, ата-ананы, олардың туған туысқандарын баламен бірге қазақша айтқан кезде сандалтпай, екі ай қалаларда, квартирада неде тұрып, бірденен тапсырып, сол тапсырған мамандығына түсті ма, түскен жоқ па, соны бірдене біліп кету болатын. Бұл мақсатқа бүгінгі де тестілеу жеткен жоқ, ол бірінші. Екінші, суицидке байланысты айтатылатын сөз. Балаға психолог тұрдан әрине қиын, 11 жас бітірген 17 жасар балаға. Негізінде мен бұрын 82-88 жылдары осы мемлекеттік емтихандардың материалдарын дайындаған азаматтым мен. Бізде онда министрлікте диспетчер дейді. Қазақ тілі, әдебиеті, математика, жаңағы изложение, диктант, бәрінің материалдарын біздер дайындаймыз, сол мамандар. Содан кейін оны типографияға өткізіп, әрбір ауданға, әрбір мектепке 8 варианттар жіберетінбіз. 8 вариант. Яғни бала, егер де таңертеңгі емтиханға қатыса алмаса, ол мысалға түстен кейінге қатысып. Адам баласында әртүрлі жағдай болады ғой. Екінші мысалға бала ауырып қалады, семестрде тағы бір жағдай болады. Ол бала мысалға белгілі бір күннен кейін ереже бар, сол ережеге байланысты сол күн тапсырады. Сөйтіп баланың үміті бар тұғын. Қазір балада ешқандай үміт жоқ. Бүгін кірді, тапсыра алмады, бала аяқ 3,5 сағаттың ішінде бәрі шешіледі. Ол жаңағы 25 сұрақты ол шешу керек. Мысалы, ол туралы мен қазір айтамын, оның өзі түбірімен дұрыс емес. Содан кейін балаға психолог тұрғыдан өте ауыр мынау. Мынадан кейін тапсырылмаса бала өзі шаршап отқан бала тағы да қазір 154 орталықтарға жібереді баланы сандалтып. Жалпы білім министрлігіндегі азаматтар сол Астанада отырғандықтан, Алматыда отырғандықтан олар солай деп ойлайды барлық жерін. Қазақтың баласы 200 км жерден түнгі сағат 3-те тұрып келіп, сен мұғалымды апарып қой, немесе бүгінгі министр Сәрібжанды апарып қой. Еш уақытта тапсырмайды өзінің мамандығы бойынша. Кеше грант мысалға 3 қате жібермеді ғой бір сөйлемнен. Сондықтан да бұл жерде сондай ойланбаған нәрселер өте көп. Жақсы, енді сұрақтар бойынша. Екінші, сұраққа байланысты, мысалға тестінің сұрақтары байланысты. Ол әрине азаматтар айта береді, тестін дайындап отқан білім министрлігінде белгілі бір группа бар. Ол азаматтардың көпшілігі мектеп программасын білмейді. Тестте ешқандай құпия жоқ онда. Ол құпиялығы тек қана қандай орталыққа бүгінгі күні ол да дұрыс. Министрліктегі адамдар тесттің жаңағы мектеп бағдарламасын білмейді деп сіз. Министрліктегі адамдар білмейді ол. Сіз жауапкершілікпен айтып отырсыз ба? Екінші, жоқ, ол жауапкершілікпен айтып отырмын. Қазір кез келгенін шақырым материалдан. Ол білмейді, өйткені қазір пәнге байланысты мамандар министрлікте қалған жоқ. Сол пәнге байланысты программаны жасайтын, басқа норматив құжаттарды жасайтын, текстті бақылайтын адамдар қалған жоқ. Бұрын министрлікте әрбір жоқ, енді Нұрмахан мырза 150 мұғалім дайындап жатыр дейді. Енді мұғалім біледі. Нұрмахан, мен сөзіне қарсы айтып отырмын. Нұрмахан бұл Алматыда отырып тест дайындап жатқан жоқ ол. Оған дайын тесттер кеп отыр мынау. Бұлар бизнес жасап отыр тесттен. Нұрмахан текст дайындап жатқан жоқ. Дайындап отқан Астанада. Сондықтан да бұл программаны мектептің білмеуінен азаматтардың барлығы жоғарғы оқу орындарының азаматтары мектеп программасының арасында өте алшақтық көп. Сондықтан да тестте қатегеден себеп болды. Енді бұны жоюға болады. Мен ылғи айтып келе жатырмын, президентке жеткіздім. Бұны жоюға. Қате сонша көп пе сонда? Қате өте көп.
себебі мысалға қатенің сипатын айтып беріңізші, ол түсініксіз бе, жоқ, шатастырамай жоқ. Енді мен мысалға бір ақ нәрсе айтайын, ол жылда қайталанып отырған, мысалға пәлежердің аты қандай, түрежердің тісі қанша, ондай вообще мектептің программасында жоқ мәселені қосып береді. Неге қосады? Өйткені ондай бар ма? Болған, қазір де бар, биыл да шығады ол. Енді осы қатені кім жібермеуге болады? Бұл Нұрмахайдар осында отырды ғой, бұл текстте де отыр жоқ. Енді сол жібермеуге болады. Осыны айтып, не айтып отырмын? Е, сендер неге бұл құпия жасыңдар? Үкіметтің газеті бар, ақша төлеп отқан. Егемен Қазақстан, Қазправда. Мамыр айында сен текстің бәрін сал ана неге газетке. Мұғалім көреді, ата-ана көреді, оқушы көреді. Содан кейін ішінде қатені мұғалім үйреткені бала салыстырады. Апай, математикада сіз бізге былай демеңіз, мына жерде былай тұр. Мынада мынадай біз мектепте өткен жоқпыз, мынада тұр деп. Содан кейін барып олар. Яғни сонда сізге айтып отырсыз, мектеп пен жаңағы ОБТ-ның арасында байланыс жоқ па сонда? Қалай? Мектеп пен ОБТ-ның арасында байланыс жоқ, ол жоқ екен. Ал енді бұл жерде бірінші мәселе текстте қате кетпеу керек. Ол дұрыс өту керек. Негізгі мәселенің өзі осы. Осының өзі дұрыс өтпей отыр бізде. Енді мысалға қате кетті. Мұғалім байқады. Ол ауданның методисіне айтады. Мына жерде мынандай, бұл негізінде программада жоқ. Сол кезде ол министрлікке жеткізеді, аудан облыс арқылы. Сол кезде министрлік дереу қағаз жазады. Мына жердегі ОБТ-тағы мына материал мектеп программасында жоқ, сонда алып тастаңыздар деген. Вот қателіктер жоюдың жолдары өте көп. Аха, жақсы. Енді сіз не дейсіз? Сондықтан да бұл жерде бұның жүру технологиясының өзі дұрыс емес бүгінгі күні. Тестті содан кейін бәрін анықтай қойдықтарда тағы да сені болмайды. Мысалға жаңағыдай логикалық түрде ойланбайды, тек қана механикалық түрде ойланады деп отыр. Дұрыс айтады, ол қазір 10-ші, 11-ші класта балдар тек қана жаттаумен айналысады. Мына Есайын ағаның кейбір айтқан деректерімен мен келіспеймін. Өйткені бұл тест тапсырмаларын министрлікте отырған қандай да бір мамандар дайындатпайды. Бұған арнайы осы Қазақстанның барлық аймақтарынан жаңа айтып отырмын, алдын қатарлы мектеп мұғалімдері бар. Озат оқытушылар. Вот мектеп бағдарламасын білетін, және сабақ мемлекеттік стандартқа сай. Мысалы, кез келген мынаның ішіндегі сұрақты алып қарасаңыз, ол сол мемлекеттік стандарттың аясында ешқандай, жоқ, бұның ішінде ешқандай ондай сұрақ жоқ. Жаңа сіз айтып отқан сұрақ енді жылда жауыр болған сұрақ қой, Абылай ханның атының тісі қанша болды? Сол. Ондай сұрақ енді. Ол сұрақ қазір жоқ. Мен осы тест орталығына келгелі осы сұрақты айтамын. Сол сұрақ бар кітапшаны. Қанша жыл келген мен? Кітапшаны алып келіңші деймін. Мен бұған келгенге дейін де айналысып жүрген адаммын. Бір адам сол сұрақты маған әкеп көрсеткен емес. Мен ол сұрақ болмаған ба сонда? Мен мысалы өз басым көрген жоқпын. Болды ма осы? Ондай сұрақ болды ғой. Ол сұрақ болды. Ондай сұрақтар өте көп, ол жылда қайтарады. Бүгінгі тестінде қате кетеді мен күмәнім жоқ. Ол енді адам дұрыс қате кетеді. Бірақ оны сол қате кетірмейтін жолын іздеуіміз керек. Мәселе базарда. Жақсы, енді сіздің оқулықтар жаңағы мектеп бағдарламасына қатысты сол сөзіңізде сабақта сұрақ. Мысалы, Қазақстанда бірнеше оқулық бар, иә? Атамұра шығарады, Алматы жаңағы мектеп шығарады. Осы оқулықтардың бәрінен тапсырмалар беріле ме? Әлде сұрақтарды бір оқулықты таңдап алып жасап? Барлығынан берілмейді. Мысалы, министрлік ұсыныс жасаған оқулықтар бар. Сол оқулық. Неше оқулық ол? Алматы кітап бар, мысалы, Атамұра бар, мектеп. Әр пәннен бекітілген. Бәрін министрлік бекітіп отыр. Бәрін министрлік бекітеді. Сол министрлік бекіткен оқулықпен оқу керек, барлық оқушы. Енді әр кітаппен оқу керек. Бірақ мектептер әртүрлі оқулықты таңдап алады ғой. Әр оқулықты таңдап алмайды. Именно сол министрлік бекіткен. Жоқ, үш оқулық қой енді, төрт оқулық бар мысалы. Министрлік ұсынған оқулықтармен оқу керек. Мына тест тапсырмаларының бәрі. Менің сұрағым сонда, мысалы, бір мектепті бітірген бала, мысалы, Алматы кітаппен бітірді дейікші. Ал мына жерде мысалы тестке барғанда Атамұраның шығарған кітабынан келеді. Сұрақ. Олай болмайды. Біз ертең мына тест тапсырмасы өтті, бала оның нәтижесімен қанағаттанбады, ертесінде апелляциялық комиссия жұмыс жасайды. Сол апелляциялық комиссияға да біз оны шығарып береміз. Міне мынандай оқулықтарды негізге алып қараңыз. Жоқ, сіз көпше түрде айтып отырсыз ғой, мынандай оқулықтарды. Жоқ, бұл жерде Нұрмұхаммен келісуге болмайды, өйткені Нұрмұхан мектеп программасын білмейтінде бірдеңе көріп отыр мына сөздің өзінен. Мысалға, оперативтік кітаптар шығатын себебінің өзі ол мектептегі сол класста өтетін бағдарламаға сәйкес болады пәннің. Мысалға, оқу жоспары болады, оқу бағдарламасы болады. Соған байланысты 10 оқулық шығар, шамаң жетсе. Бірақ барлығының мазмұны мына бағдарламаға сай болу керек. Мысалы, мектеп министрлік бекіткен оқулықтардың барлығына қамтыла ма? Жаңа сұрақтарыңыз, мына дайындап отырған сұрақтарыңызды, Мұхаммырза, барлығына қамтылады, иә? Да.
Аха, бұл енді сонда дайындалатын оқушы барлық оқулықтың несін білу керек пе жаңағы мәліметін? Қалай болады бұл жағы? Біздің қазір осы мынау материалда еніп отқан байқау сынақтарында ертең соңғы рет ақырғы рет тапсыратындарында барлық сұрақтар сол министрлік ұсынған пәндерден алынған. Ертең апелляцияға беріп, пән дұрыс ол, пән. Иә, апелляцияға берген жағдайда ол сұрақты да басқа кітапта ол басқаша жазылуы мүмкін. Именно осы. Сон дәл деген жағдайда жеңіп шығады, иә? Именно дәл деген жағдайда. Бірақ енді дайын болу керек қой. Жалпы негізінде апелляцияға біз сүйенбеуіміз керек. Апелляция деген аттан Біткеннен нәрсе, ол екінші вариант ол. Бірінші вариант тесттегі сұрақтардың бәрі мектеп программасы сай болып, балаға түсінікті болу керек. Болды, сол-ақ біріншісі. Қалған апелляцияға арыз жазып, өйтіп-бүйтіп, ол басқа процесс. Жақсы, ол белгілі. Енді басқа сұраққа көшсек, жарайды. Оқулықтарды жаңа сіз айттыңыз, пән бойынша Ерсай мырза айтты, ол екі оқулықтар әрқайсы әртүрлі. Яғни бұл енді оқушыға қиынды, қиянат. Сіз оған келіспейсіз. Жақсы. Енді тест сұрақтар қай сыныптың бағдарламасынан бастап алынады? Тест тапсырмалары енді әр пән әр қалай. Бүкіл төменгі сыныптардан бастап алынады, 5-ші сыныптардан бастап алынады. Иә, 5-ші сыныптардан бастап алынады. 6-ші сыныптан бастап алынады. Біздің түлектерді ата-аналарда ең жаңағы алаңдататын сұрақ ол ОБТ сұрақтарының негізгі нобайын қалай табуға болады? Тест сұрақтарының жинақтары бар, иә? Сіздердің сайттарыңыздағы материалдар бар. Осылармен дайындыққа қатысты қандай кеңес айтасыз? Енді дайындық олар жаңағы қазіргі тесттің 70%-на сәйкес келеді деп жаңа айтып отырсыз, 30% жаңарды. Келеді. Кеңестеріңіз қалай? Мен жаңа айтып отырмын, қазіргі деректер қорында міне биылғы жылға берілетін тест тапсырмаларының саны 45-50 мыңдай деп отырмын. Одан басқа алдындағы жылдардағы бізде базада тест тапсырмалар бар. Олар да осы 45-30 мыңдай. Алдындағы жылдардағы база ол өте көнеріп қалған ескі тест тапсырмалар емес. Олар да кезінде пайдаланған. Бірақ алдындағы жылдары пайдаланғандықтан оны көбінде біз осы байқау сынақтарын өткізуге пайдаланамыз материалдар. Және бұнымен қоса әр пән бойынша оқу әдістемелік құралдар шығарамыз. Солар арқылы дайындалуға болады, иә? Иә, сол арқылы дайындалуға болады. Яғни ол тесттердің барлығы осы ертеңгі болатын тестке жақын алынған тесттер. Аха, жақсы, енді біз суицид мәселесіне қатысты жаңа сіз айтып кеткен оқушылардың өзінен сұраған едік, осы жаңағы ОБТ кезіндегі психологиялық қысым қалай болып жатыр оларға. Сол туралы видео көріп алсақ. Ну, конечно, я немножко нервничаю, потому что как бы целый год все вот это вот все прям обстановка так надавливает, но я постараюсь взять себя в руки и нормально сдать. Қорқыныш, негізінде я бар өткен бір напряженность барда өткені қазір. Біздің анау 5-ші, 6-ші, 7-ші сыныптардың анау пробелдері қазір. Со, выявляйтесь сатырда уже, қалай сымбат, со, осы жылда. И бәрін жаттау керек. Қорқыныш әрине болады, бірақ қорқыныш қатты қорқамыз деп айта алмаймын. Яғни әлі дайындық керек деп ойлаймын. Осы өзімізге екі апта қалды, осы екі апта ішінде бір өзім бір сезімде болып жүрмін, қорқыныш кішкене. Бірақ психологтардың арқасында кішкене қобалжуым басылып, өзімді дайындап отырмын. Кейбір сұрақта келеді, түсініксіз, бірақ біз оны талдап шешіп жатырмыз осы сұрақтан қарап. Енді Ерсай мырза, Атырауда мысалы өз өзіне қол жұмсаған түлектер ақпарат шықты сондай. Олардың оқушылардың жаңағы ОБТ тапсыра алмаймын ау деген сияқты қорқыныштарын айтып жүргені олар хабарланды. Енді осы мына оқушылар жаңағы жалғыз адам жауап бере алмайтын сұрақтардың бар екенін айтады. Яғни мұғалімдер жабылып жауап іздеп жатқандарын айтты. Осы Қазақстан оқушы психикасы көтермейтін бір тест жобасын жасап алған жоқ па? Жоқ, тестті кінәлі болмай шығар. Бізде жаңа жүйе қалыптаспай қалған. Суицидтің себебі оның біреу ақ. Баланы бірінші психологиялық тұрғыдан біз дайындамауымызда. Екінші мысалға жаңада мен айтып кеттім алғашқы бастаған кезде. Бала күнделікті қалыптасқан психологияда жұмыс істемейді. Олар мысалға жаңа тестте орталықтарына барады. Осының қажеті бар ма мысалға? 154 тестте орталығы бар. Сүлеймен Нұрмұхан мырза, осының қажеті бар ма? Бірдеңе қажеті жоқ. Себебі мектепте компьютер бар, программа жасалынған, интернет қосылған. Мектепте неге бала мысалға ешқандай баланы обстановка істейміз ғой, жағдайын өзгертпей мектептің өзінде тапсырмасқа. Бірінші балаға тестті ОБТ-ны
Обытыны міндет түрде, ол обытыны атады қатынын. Ұлттық бірыңға тесті деген біз Қазақстан қалқын... Жақсы, я, жақсы. Енді сонтан бірінші, бірінші мәселе осы. Неге мектепті тапсырмасқа? Неге біз балдарды мысалға 150 км, 200 км барып жатқызып, ертеңі таңатын обыт тапсыртамыз? Бала психологи тұрдан дайын ба? Дайын емес. Яғни бірінші бұны мектепте тапсырту керек. Тестілеу орталықтары 154-тің қажеті жоқ. Кейбір аудандарда тестілеу орталықтары жоқ. Ауданға мысалы 200 км жерде мектептер бар. Оның бәрі ауданға кіреді. Яғни бала психологиялық тұрғыдан бірінші дайын емес. Екінші, егер мектепте тапсыратын болса, компьютері бар, программасы бар, интернеті бар, ол бірденен орта локалдық жүйе дейді ғой мысалы, кімдерін жақсы біледі. Локалдық жүйе бойынша бірдене білініп отырады, оның қорытындысы шығып отырады. Соны неге мысалға осы 22 жылдың ішінде жасамасқа? Бізде жасамайды. Жақсы, енді ол несіне байланысты? Екінші, балаларға үміт жоқ дедім оқушыларда. Бүгін тапсырдың ба орталыққа барып 200 км жүріп? Балдарда басқа шығатын жол жоқ. Енді тапсырмайсың сен. Содан кейін жас бала психологиясы қалыптаспаған баланы істейді, амал жоқ суицидке барады. Келесі жылы тапсыруына болады ғой. Келесі жылы, мысалы 17 жасар бала сені келесі жылын күтпейді, ол бүгінгі сөзден қорқады. Жандағы сәсетінің сөзінен, өзінің жолдасының сөзінен, мұғалімнің сөзінен, мектептің сөзінен. Басындағы сөзден қорқады. Баланың психологиясы қалыптаспаған, ол ойламайды ғой. Жақсы, Нұрпаха мырза, енді ақпараттарға қарағанда балаға қысым 9-шы сыныптан басталады. Тест тапсырма, сен мектеп көрсеткішін бұзасың деген сөздер айтылады. Мысалы да, ондай ақпараттар бар және оны... Көп ол. Бұл сөздер өтпелі жасқа келген адамға өте ауыр әсер ете ме? Сонша, мысалы... Енді ондай ақпараттарды естіп жатамыз, бірақ ол дұрыс нәрсе емес әрине. Ол тестті тапсыру, тапсырмау, ол баланың конституциялық құқы. Өзі еркі білу керек. Ол еркті негізде тапсырам десе тапсыру керек. Қазіргі кезде бәрін осы жарыс айналдырып алған, бір мектеппен бір мектептің көрсеткішін салыстыру, бір ауданмен бір ауданның, ол керек жоқ нәрсе. Мысалы, осы ұлттық бірыңғай тестілеудің нәтижесі бойынша бір-бірімен салыстыру жасау ол мүлдем дұрыс емес. Өйткені ол мектептің баласы 100% қатысып отқан жоқ. Когда 100% қатыспаған кезде ол қандай салыстыру болады бір мектеппен екінші мектепті? А егер осы ұбытының нәтижесі бойынша әрбір мектепті, әрбір қаланың оқушыларын салыстыру керек болса, оны 100% қатыстыру керек ұлттық бірыңғай тестілеуге. Олар әрине. Яғни бұны өлшем ретінде алу дұрыс емес дейсіз ғой. Өлшем ретінде алу дұрыс емес. Жақсы, енді тест тапсыруға кірсек, иә, бейнелі түрде. Нұрхан, бұл сөзің 100% қосылуға болады. Шындығында қазір біз солай етіп мектептің директорларын бишаралар деп айтамын мен. Жұмыс санап отыр. Оларда ешқандай кінәсі жоқ. Кінәсі жоқ. Сонымен баланың құқы бұзылып отыр. Мысалға 30 бала бітірсе, соның 13 тапсырмайды. Неге? Баласы осы бастан біз баланы екіге бөліп отырмыз. Ұлтқа қарай. Баланың сонымен жаңағы әлеуметтік жағдайына қарай. Дұрыс айтасыз. Біз соны түсініп отырған жоқпыз бүгін күні. Біздер мысалға түсінеміз. Жоқ, ол ерікті түрде ғой. Өзі өтініш береді, тапсырамын деп немесе бермейді. Сен қазір үшеуміз оқып отырмыз. Мен мысалға сендер нашар оқиды деп мектептің класс жетекшісі мен мектептің директоры қатыстырмай қойды. Яғни 9-шы сыныптан бастап оған психолог қысым жасалады да ол тапсырғысы келмейді ғой сонда, иә? Солай дегенге отыр ма? Ол келеді тапсырғысы, бірақ оған класс жетекші, пән мұғалімдері, мектептің басшылары қысым жасайды. Өйткені жаңағы Нұрмұхан тапсыруға мүмкіндік бермейді деп отыр ғой. Жібермейді ана ғой. Жақсы, ол түсінікті. Енді тест тапсырсақ, мысалы, бейнелі сөзбен айтқанда кірсек, әуелгі мәселе кіру, иә? Тесттің шығуы осы кіруден ақ басталып жатады. Оқушылар стресс осы кіру кезінде ең бірінші маңызды мәселе кіруден басталады. Тінту, айқай, жаңа шешіндіру, тіпті бір оқушы қыздың көйлегінен темір түйме табылып, ол әрге колготки деп атады ғой, сонымен кіріп. Енді осындай кіруден кейін ес жиюдың өзі үлкен не ғой жаңағы, сондай киіммен отырып тест тапсырудың өзі күйзеліс мысалы. Мәселен, бірінші сыныптан бастап өте жақсы оқыған былтырғы мәлімет, Айгүл Серікбаева деген мектеп бітіруші 50 балдан әрең асқан. Яғни ол есі шығып, өзін өзі келе алмаған. Биыл тексеріс не үшін және қалай жасалады, соны айтып беріңізші. Енді биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу өткізу форматы алдындағы жылдардан сондай көп өзгешелігі жоқ. Дәл сондай жаңағы қатаң тексеріс. Оны нормалдар білмейді ғой. Айғай шу болған. Енді тексеріс кезінде болды ғой. Астана қаласында агротехникалық университетті көрсетті. Осылай тексеріпті деп. Сондықтан енді сондай келеңсіз жағдайлардан құтылу үшін осы 1-2 күн бұрын ғана осы Алматы қаласында бақылау департаменті бар. Оның басшысы Қанай Күмісбекұлы деген азаматпен біз осы Алматы қаласында 8 орталық бар. Ертең маусымның 1-нен 15-нің аралығында жұмыс жасайтын. Тест тапсыратын. Сол орталықтың бәрін біз аралап өттік. Яғни барлық
тест тапсырушы түлектер жаңа металлорамка дейміз ғой. Иә. Жаңа металлоздегіш солардан өту керек. Именно сол рамка тұрған жерге біз бейне бақылау камерасын қойдық. Барлығын бала кіргеннен бастап отырып шыққанға дейін бүкіл коридорда олардың әрекетінің бәрі бақыланып, арнайы бейне жазғыш видеорегистраторға жазылып отырады. Сондықтан, яғни тінту болмай ма бұл жолы? Енді оны тексеріп кіргізеді ғой. Әрине ол тексеріп кіргізеді, бәрібір ондай оқиға болады. Оны тінту деп айтпайды, тексеріп кіргізу керек. Енді жылдағы осы шу көтерілетін мәселе ұялы телефонды алып кіру. Оны енді біз қанша айтып отырық, бәрібір оны тексермей-ақ өткізіп жіберуге болушы еді. Жоқ, ол ана металл іздегіштен білінеді ғой ол. Енді білінсе соны ғана алады ғой. Басқа мен айтпаймын, мына өткен жылдарда мен мына оңтүстік өңірлерде болып жүрмін. Ешкімнің қалтасына қол соғып ондай нәрсе жоқ. Металла детектор көрсетіп тұр ма, қалтаңызда бар? Как біз аэропорттан тексеріп өтеміз? Жоқ, ондай оқиғалар болды ғой, мысалы, Ерсай мырза, осы кіру мәселесіне. Ол жалпы адам факторына байланысты ғой, мысалға бізде шашал десе бас алатындар көп қой. Енді ондай да бар. Мен түсіндіріп жұмыстарын жүргіземін. Ондай бар ғой. Кім тексеріп тұр? Иә. Мысалға мен неге құпия жасамау керек деймін? Кімбірің өрге қатысып мемлекетке зиян келтіріп отқан жоқ па? Мемлекет құпиямыз қой. Кімбірің көктен қажет шығу өрге? Өрге азаматтық өзіміздің министрліктің өкілдері ақ жетеді, ауданның өкілдері. Енді мысалы біз бір оқушыдан осы туралы пікір алып едік, ол өз пікірін білдірді бізге. Айтыватыр, өткені адамдарды бұл нәрсе шештіреді дейді, кәдімгі прям Датурсов дейді. Ол негізінен дұрыс емес, өткені бұл адамның қалай айтсам болады, правил несі, құқын несейді. Ол негізінен просто неден өту керек, ана металлоискательден. Тапса табады, таппаса таппайды болды. Енді бұл жөнінде айтсам, мен ешқандай ол ішке кейінге дейін шешіндірмейді. Вот солай болмас үшін әдейі біз бейне бақылау камерасын қойдыртып отырмыз. Ол кіріп келе жатқан металл іздегіштен өте алмай қалады. Мысалы түймесі не істеп, жаңағы түймесі мысалы қарайды ғой. Жоқ, бері қараңыз. Ол металл іздегіште биылғы тағы бір өзгешелік, осы министрлік өкілі дейміз ғой, жергілікті жерге келетін өкілдердің ішінде бір өкіл ол именно осы техниканың маманы. Яғни оны арнайы настройка дейміз ғой, настройка жасау керек. Ол түймеге бөлек дыбыс береді. Ал басқа ұялы телефон басқаға ол басқаша дыбыс береді. Биыл енгізген жаңалық па бұл? Жоқ, ол былтырлары да, ол түйме үшін бұрыннан да бар. Түйме үшін ешкімді өткізбей қойған жоқ. Жақсы, онда сіз мысалы кіруге қатысты қандай кеңес бересіз түлектерге? Мысалы қалай киініп келу керек, қалай қандай құралдарды әкелмеу керек? Жоқ, енді оған мен мынандай киім киіп кел деп біреуге айта алмаймын ғой. Ол тоже өз еркінде қандай киім киіп келеді. Бірақ түлектер үшін айтатыным, ешқандай рас, енді қатаң түрде тексеріледі, аудиториядан шығарылады деп ол міне ақпарат құралдарының бәрінде айтылып жатыр, бүгін ғана емес. Сондықтан енді ол нәрседен аулақ болу керек. Яғни қандай нәрсе алып кіруге болмайды, соны айтыңызшы қысқаша. Енді ұялы телефон, фотоаппарат, калькулятор, iPhone, iPad дейді көп қой, міне осындай нәрселерді. Сосын жа шпорт деп жатырмыз, оларды алып кірмеу керек. Оны алып келіп ұсталған жағдайда енді биыл оны міндетті түрде шығарыңдар ондай балаларды. Ол яғни мына ұлттық бірыңғай тест өткізу ережесі бар, министрдің бұйрығымен бекітілген. Сол бұйрықтың 33 тармағын бұзды деген сөз. Мысалы, қазір міне барлығымыз автокөлікпен жүреміз. Мына жол жүру ережесінде өте қатаң қып жасады ғой. Жасап тастады ғой. Сонда енді жақсы, ұсталған адамға, ұсталған оқушыға қандай жаза болды? Жаза енді егер ол шынымен де соның бәрін біле тұра, мына ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізудің жаңа 33 тармағын, олар міне қазір тестке құру рұқсаттама қағазын алды. Сол рұқсаттама қағазында да жазылып қойған. Егер осындай 33 тармақты мен бұзатын болсам, тесттен шығарған кезде мен қарсы емеспін деп олар қол қойып қағазын алып. Яғни тест нәтижесі қабылданбайды, ол тест тапсырмайды, оқуға түсе алмайды. Иә. Ол екі жағдайда акт жасалады. Біреуі жаңағыдай тыйым салынған заттар тәркіленген жағдайда, оның барлығы жаңағы бейне бақылау камерасына бәрі түсіп тұр, барлығы актімен заңдастырылады, қол қойылады. Екінші жағдай, тесттің берілген уақыты бар. Жаңа 3,5 сағат деп отырмыз ғой. Сол 3,5 сағаттан кейін бала тест тапсырмаларын өткізу керек. Кейбір жерде болады, ол жарты сағат ұстап отырады тест тапсырғаннан кейін, кейбір жерде бір сағатқа дейін ұстап отыратын болады. Вот оған осы ереженің 36 тармағы бар. Яғни уақытында тест тапсырмасын түлек тапсырмаған жағдайда ол жауап парағы өңделмесін, яғни жойылсын деген не бар. Жақсы, біз көрермендерге ескертеміз.
бұл бағдарламада айтылмаған кейбір ережелер болып жатса, мысалы біздің алдымызда ұлттық бірыңғай тестілеу орталығының электрондық адресі тұр. Осы сайтқа кіріп, барлық жауаптарына, сұрақтарына жауап алуына болады. Өйткені ол жерде телефондар да жазылған, егер ол сайттан тиісті сұрақ таба алмаса. Енді Ерсай мырза, кейбір адамның желкесінен төніп тұрғанының өзі үлкен бөгет, иә? Мысалы, жаңағы бақылау, кіру, тағы басқа тестті өткізу мәселесіне қатысты қандай сын ескертпе ұсыныстарыңыз бар? Мысалы, шетелде қалай болмасын? Енді негізінде балдарға көп қысым жасай берудің қажеті жоқ та. Мысалға жаңарда кім Нұрмұхан айтып отыр, дұрыс енді айтып отырған, өйткені қолында бұйрығы бар, министрдің бұйрығы бар, міндетті оқушылар да тәртіпке бағынуға міндетті. Бірақ балдарға бірінші ескерту беруге болады, алдын ала ескертіп айтуға болады. Өйткені аудиторияға кіргеннен кейін балдармен жұмыс жүреді ғой. Бірінші тесттің материалдары ашылғанша, сол кезде осы уақытқа дейін егер де сіздерде осындай артық нәрсе болатын болса, бірдеңе тапсырыңыздар. Себебі сіздер қазір жауаптарыңыз жойылып кетеді. Иә, бірдеңе тест тапсырма шығып кетесіздер деген сондай түсіндіру жұмыстарын алдын ала жүргізіп, балдарға азап болса да кеңшілік жасау керек. Ол жасала ма? Ол жасалады. Аха, Ерсай аға дұрыс айтады. Мен қысқаша толықтырып кетейін. Ол енді министрлік өкілі деп бұрыннан барып жүрген тәжірибелі адамдар барады бір жерге. Олар осындай түсіндірме жұмысын жүргізеді. А біреулер жаңадан барады. Сондықтан мен өзімнің осы жылдағы тәжірибемнен алатын болсам, мен де барып жүрмін ғой жылда бір жерге. Мен үлкен аудиторияда болам. Сөйтем де балаларға айтамын. Балалар ол балалар бәрібір. Оның ой. Олар бәрібір өтеді, айтыр, өтетін неден. Жаңа металлар амкірден дейді, былай дейді. Енді шешіндіріп қарамаймыз ғой, жаңа өзіңіз айтқанда. Өтеді. Сосын мен айтамын. Міне ереже осылай. Жаңағы пункт бар біздің. Өз еріктеріңмен тапсыр. Өз еріктеріңмен тапсыра қойыңыздар деймін. Сіз енді өтсеңіз өтіп кеткен. Өз еріктеріңмен алдыма келіп столға қойып қойсаңыз, мен бәріне беліне қағазбен жазып қоямын. Сіз алып келгендер болды ма? Ондай болады. Болады ғой. Ерікті тапсырады. Оны біз шығармаймыз. Енді Нұрмахан мырза тест парақшасын толтыру кезінде кейбір қателіктерге кетіп, ол ертең сканерден дұрыс өтпей жатады, иә? Мәселен, оңтүстік Қазақстан облысында бір оқушы 23 дұрыс жауап берген, 22-сін машина тіркемей болған. Енді жауап белгілегенде қандай қателіктер жібермеу керек? Сіз соны бір көрнекі құралмен бәрі көрсетіп берсеңіз. Құралмен түсіндіретін болсақ, міне менің қолымда тұрған осы жауап парағы ертеңгі ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыру кезінде балалардың алдына келетін емтихан материалының бірі осы. Яғни бұл өзі бірнеше сектордан тұрады. Яғни оны негізгі екі бөлікке бөліп қарауға болады. Біріншісі, яғни қызметтік алаң дейді, немесе служебный поля дейміз. Бұл жерде барлық сол түлектің мәліметтер жазылған, фамилиясы, аты жөні, оның өзі жазады ғой. Е, өзі жазып, мына әрбір ұяшықтан сол мәліметті тауып бояу керек. Осы қызметтік алаңнан жіберілген қате ол өте қорқынышты емес. Яғни, жауап парақ сканерден өткен кезде оның барлығы түзетіледі. Яғни, идентификация дейміз, сол идентификация протоколына түседі, сол арқылы түзетуге болады. Мұнда тек түзетілмейтін бір нәрсе ол осы түлектің жазған жауаптары. Яғни ол жауабына ешкімнің түзетуге, өшіруге, көшіруге құқығы жоқ. Ең соңында бала осыны растап қол қояды, осы жауап парақ өзінің кекен. Ал енді кейде мынандай жағдайлар болады. Яғни емтихан үстінде бала қобалжып отырып, екі пәннің орнын ауыстырып қоюы мүмкін. Мұндай жағдайда емтихан сол аудиторияда бітпей тұрып, кезекшіге хабар айту керек. Ол осы қобалжып отырғанның әсерінен екі пәннің орнын ауыстырып қойған. Бұл жағдайда арнайы жауап парағын ауыстыру актісі толтырып, басқа жауап парағы беріледі. Яғни емтихан бітпей тұрып айтылады. Емтихан бітпей тұрып, яғни оқушы аудиториядан шығып. Ары қарай тағы қандай қателіктер жіберуге болмайды? Енді келесі қателіктер, яғни әр жауаптың бір ғана дұрыс жауабы бар, ол туралы мына жерде қысқаша назар аударыңыз деп жазып қойған. Яғни оқушы 2-3 жауап салуға болмайды, бір ғана жауап бар. Оны оқушылар біледі негізі. Бірақ кейде сонда жағдай кездесе ме? Ну енді кездеседі. Оны балалар бір жауап дұрыс болмаса, может екіншісі дұрыс шығар деп онда белгілеп қояды. Сөйтеді де ертең ол қабылданбайды ғой. Оны қабылданбайды. Оны компьютер нөл деп есептейді. Енді келесі бір жағдай, кейде балалар айтады, мен жоғары балл алып ем, өзім санап көрдім дұрыс жауаптар кодымен, бірақ менде төмен балл алып қапты дейді. Ол яғни ертесінде апелляциялық комиссия жұмыс жасайды. Апелляциялық комиссия екі жағдайда жұмыс жасайды. Біріншісі, ол осы тест тапсырмаларының мазмұны бойынша, яғни тест тапсырмасы дұрыс құрылмаған, немесе бірде 2-3 жауабы бар, немесе мүлдем жауап жоқ. Онда арнайы апелляциялық комиссияның әр пән бойынша мүшесі отырады.
сол комиссия мүшелері арқылы. Яғни оқушы сол сұрақты өзі есіне сақтап шығу керек па? Жоқ, мынадай несі беріле ме? Өзінде кете ме ана жауаптар? Жоқ, ол осы жауап парағының көшірмесі бар тағы. Сол өзінің жазған жауаптарын өзіне белгілеп шығады, қандай жауап берді. Сосын дұрыс жауаптар коды ілінген кезде сонымен салыстырып ол санайды. Қанша балл алғанын өзі алдын ала біледі. Көшірмесін алады ғой. Көшірмесі бар. Енді апелляцияның келесі бір түрі ол техникалық жағдайда қарастырылады. Яғни бала вроде барлығын дұрыс жауап берді, бірақ компьютер оған кем есептеп беріп тұр. Неге өйтеді? Енді ондай жағдайда техникалық апелляция дейміз, оны біз дұрыс жауаптар кодымен санап көрсетеміз. Шынымен де ол есептемей тұр ма, есептеп тұр ма? Енді ОБТ-ның Ерсай мырза, ОБТ-ның бірінші мақсаты жоғары оқу орнына білімді балаларды іріктеп алу ғой. Екінші мақсаты коррупцияны жою, иә? Солай басында жарияланды. Осы мақсаттарына жете алды ма ОБТ? Мемлекеттік тестілеу өзінің мақсатына 1993-ден бері қарай жеткен жоқ. Өйткені біз баланың бұрынғы 2 айлық қысқартамыз деген мәселенің бәріне жеткен жоқпыз. Баланың мәселесінің бәрі бір күнде шешіліп отқан жоқ. Ол мамандыққа түскен түспеген тағы да екі айда, ертең мысалға маусымның 1-нен 15-іне дейін дайындалады ғой, тапсырады. Олар оның қорытындысын тек қана тамыз айының 15-інде ғана біледі. Оның 15-ге аралығында. Яғни біз қандай мақсатқа жеттік? Біз ешқандай мақсатқа жеткен жоқпыз. Жақсы, сіз не айтасыз? Шынымен де дайындалып жүрген балалар ол оқуға түсіп жүр деп айта аламын. Барлық балаларға біреу көмектесіп, сол арқылы түсіп жүр деп ойтып қара жабуға болмайды. Шынымен де білімді балалар бар, 11 жылдың көлемінде оқып дайындалып жүрген балалар ол өзі. Ал коррупцияны жоюға не жетті ме? Бұрынғыдай әлгі бұрынғы классикалық емтихан дейміз ғой, 3 сұрақ келетін. Соған қарағанда коррупция азайды ма? Енді бұл жерде бәрібір человеческий фактор дейміз ғой, адами фактор. Былай отырып қарағанда, Шымкенттегі сияқты ғой. Былай отырып қабылдағанда мен енді бәріміз де адамбыз ғой айтып отырмын. Сондықтан қазіргі кезде бұл бала мен сол емтихан қабылдаушының арасындағы арақатынас. Яғни ол өте бөлек нәрсе. Яғни ол әр адамның өзінің патриоттығына және басқа факторларына қатысты. Сол ол жағынан алып қарағанда бұл ұлттық тестілеу өзі аты да айтып отыр ғой, бұл внешний сыртқы бақылау, сыртқы бақылау. Мысалы келетін комиссияны сіз танымайсыз ғой, басқа қалалардан келеді. Именно сондай балалармен сол емтихан алып отқан адам арасында ешқандай байланыс контакты болмас үшін осылай жасалып отқан нәрсе. Вот ол жағынан алып қарағанда әрине мен ол мақсатына жетті деп айтамын. Жақсы, онда қадірлі көрермен, сіздер еркін сөз бағдарламасының ОБТ қалай өтеді тақырыбына арналған хабарын көрдіңіздер. Екі тараптың да пікірін тыңдадыңыздар. Өз тараптарыңызға сала жатарсыздар. Сау болыңыздар.